Қазақта өте маңызды бір ұғым бар. Сөздің парқын білу деген. Көп адам сол сөздің парқын білмектен жұрдай, мақұрым болып жатады я қоғамда. Оның мысалы бар мынадай. Мен өзім куә болған. Мынадай бір тәуелсіз деген жоба бар. Заманауи қазақ өнерін танытып жүрген жоба. Ішінде неше түрлі перформанстар, концерттер өткізеді. Әдемі, маған өте қатты ұнайды. Спецэффект, технология, жасанды интеллект, поэзия, музыка, хореография бәрін іске қосады. Бір жалықтырмайды ана концертінде. Бір жарым сағат болатын концертінде бір мезетке де жалықпайсыз бар ғой. Көзіңіз де шаршамайды, жалықпайды, құлағыңыз да жалықпайды ананы естігеннен. Тоқ етері бұлардың бір концерті болды жақында. Әртүрлі концерттер қояды. Сол соңғы концерттің атауы «Жерге табын адам енді». Соған жаңағы анонсы болды, плакаты шықты, я, афишасы. Соның астында бір-екі адам пікір қалдырып кеткен екен. Бұл деген сіздердің атауларыңыз ширк, жерге табын адам енді деген. Аллаға серк қосқандық дейді. Енді тағы бір нәрсе, бұлардың ұйымдастырушылары, мен таныспын олармен, бір жағдайды маған айтып берді. Әртүрлі блогерлерге хабарласады ғой әдетте. Біраз жүздеген блогерлерге хабарласып, шақырту жібереді және олардан ақпараттық қолдау сұрайды. Яғни, ақпараттық қолдау жасап жіберсеңіз, репостасаңыз, көптен көп риза боламыз деген сияқты. Сонда біреуге жіберсе, ол кісі бидеп жауап берген екен. Көп рахмет, бірақ бұл атау менің діни құндылығыма кереғар депті. Сенесіз ба? Сонда бар мәселе атауда болып тұр екен. Жерге табын адам енді деген атау. Сонда сол адамдардың түсінігінде, сол адамдардың пайымдауынша, сол жерге табын адам енді деген концерттен шығып, адамдар бір жаңа дін, жаңа культ бастап кетеді екен. Ислам дінін тәрк етіп, мұсылмандықты тәрк етіп, қой достар, Аллаға табынып, Аллаға сыйынып қайтеміз, біз одан да жерге табынайық деген сияқты. Сонда солай елестете ма олар? Шынымен тәуелсіз жобасы сонда жаңа дін, жаңа конфессия бастайын деп жатыр ма? Не олардың ойынша? Әлде демім жетпей қалып отыр ғой, тіпті мынаны сөйлеп, әңгімелеп айтып боламын дегенше. Қалай елестетеді деймін да сонда? Бұл деген метафора емес пе? Бұл деген жерге табыну деген бұл жер жерге тура мағынасында табыну емес қой, очевидно. Бұл деген адамға табын жеренді деген Олжас Сүлейменовтің өлеңіне жасалған, соған меңзеп сілтеп тұрған, соның месседжін төңкеріп тұрған. Яғни қазір біз экологиямен, жер ғаламшармен, үйімізбен, я осы санасып, табиғатпен санасып өмір сүре бастауымыз керек, тәубемізге келуіміз керек деген бір мән мағына жатқан жоқ па бұл жерде? Қайдағы табыну? Бұл тікелей мағынада табыну емес қой. Ешкім жерге сыйынайық, жердің культін жасайық, жердің жаңа дінін пайда болдырайық деп тұрған жоқ қой. Соны түсінбейтін адамдар бар екен деймін да, шын мәнінде. Сенесіз бе? Сонда ананы тура мәнінде түсіну керек екен да, қазақтың осындай керемет жобаларын осылай не істеу керек екен? Сынау керек, жоқ қылу керек, сөгу керек екен.